Рухани жаңғыру және ұлы даланың жеті қыраты бағдарламалық мақалалар аясында Алматы облысының Текелі Мона қаласында қымыз мұрындық мерекесі өтті. Бұл мейрамда жұрт тек қымыз ішіп қана қоймай, қазақтың салт-дәстүрін ұлықтап, ырым кәдесін көрсетіп, жөн жоралғысын түгел орындап шықты. Кешілер қаласының етегіндегі қуаныштан тілшіміз Қуаныш Қанатұлы толығырақ әңгімелейді. Құлынды байламас бұрын дәстүр бойынша желіні майлайды. Одан кейін майды биеге де, үйірді ұстап тұрған айғырға да жағады. Егі тілектер айтып, желінің басына ақ байлайды. Құлының басын тартып, бие сауып, қымыз ашытады. Қымыз мұрындықтағы тағы бір салт ақтамақ деп аталады. Қымызбен бірге дастарханға мал сүтінен жасалған тағамдар қойылады. Ақтамаққа жататындар болсаңыз, қымыз, шұбат, қымыран, кәдімгі көзіміздің қаты қайран, ірімшік құртымыз, осының барлығы, кілегей майымыз, бәрі түгел ақтамақ деген топқа жатады. Ұлы даланың жеті қырының бірі металлургия. Қазақ ежелден темір балқытып қажетті құралмен қаруын жасай білген. 70 жастағы құрмет ақсақал аттың тағасында шегесінде 17 жасынан жасап үйренген. Қазірде бабалар мирас еткен әдісті пайдаланып, темірден түйін түйіп жатқан жайы бар. Кездіктерді өзім жасаймын. Мынаның ешкінің мүйізіменен, арқардың мүйізіменен жасалады. Осындай менен жасалады. Мынау енді асыл темірдерменен дүзін соғып отыр, мына төстің қырына өстіп жасалатын темір. Қария жігітке жет өнерде аз деген ұстанымға берік. Ат құлағында ойнаған ақсақал асауға шалма салуды үйретіп, жастарға шеберлігін көрсетіп, тәнтетті. Дүйім жұрт жиналғанда асау үйретуде жылқы мәдениетінің ажырамас бір бөлігі. Қымыз мұрындықта білекті жігіттер аударыспақ ойнап, көкпар тартып, мәре сәре болды. Қымыз мұрындықта мамыр қымызды сораптап ішіп, ұлттық ат спорт ойындарын тамашалаудың өзі бір ғанибет. Салтын сақтаған, дәстүрін дәріптеген, ұлттық құндылықтарын ұлықтаған ағайынның игі дәстүрлері мәңгілік болғай.